Сәлеметсіздер ме, құрметті Дарын мектебінің ұстаздары мен тәрбиешілері! Осындай ауыр кезеңде бізді жылы лебіздеріңізбен, ақыл білімдеріңізбен шабыттандырып жүргендеріңізге көптен көп рахмет. Сіздерге салынған ауыртпашылыққа қарамай, біз үшін талмай еңбек еткендеріңіз үшін мың алғыс. Көгілдір экран арқылы шәкірттерге білім беріп, оларды қадағалау ең білімді және нағыз дана ұстаздар мен тәрбиешілердің қолдарынан келеді. Сіздер біз үшін ең үздіксіздер. Шынайы құрметке ие жандардың бірі сіздер. Қазіргі уақытта әрбір оқушы сіздермен уақытын тиімді өткізуде. Біз сіздердің қазіргі кездегі жауапкершіліктеріңіз бен еңбектеріңізді түсінеміз, қадірлейміз. Уақыт тиімділігі мен пайдалы білім алуды біз өздеріңізден үйрендік. Сондықтан да бұл қиындықты біз бірге жеңеміз. Алыс қашықтық біздерді бөліп тұрса да, дарынды ұстаз бен дарынды оқушы әрдайым бірге. Ең бастысы, өздеріңізді күтіп, аман болыңыздар. Сіздерге мың алғыс.